конус. Тек бұрышты, үш бұрышты, бір катетінің төңірегінде айналдырғанда пайда болған фигура конус деп аталады. Тек бұрышты, үш бұрыштың жылжымайтын обы катеті конустың биіктігі болады. Екінші ОА катеті конус табанының радиусы, ал АБ гипотенузасы конустың жасаушысы болады. Конустың жасаушысы айналғанда оның бүйір бетін сызады. Конустың бүйір бетін жазғанда АОБ секторы алынады. Демек, конустың бүйір бетінің ауданы мына формуламен есептеледі. Мұндағы L шамасы БЕ жасаушысының ұзындығы, ал альфа АОБ бұрышының градустық шамасы. Егер АБ доғасының ұзындығы мына формулаға тең екендігін ескерсек, онда бүйір бетінің ауданы есептелінеді. АБ доғасының ұзындығы табан шеңберінің ұзындығына тең. Демек, конустың бүйір бетінің ауданы PRL-ға тең. Конустың толық беті мына формула бойынша есептеледі. Конустың көлемі оның табанының ауданы мен биіктігінің көбейтіндісінің үштен біріне тең. Шар. Жарты дөңгелекті оның диаметрінен айналдырғанда пайда болған фигура шар деп аталады. Шар бетінің ауданы және көлемі мына формуламен есептеледі. Мұндағы R шардың радиусы, ал D шардың диаметрі. Цилиндр. Тік төрт бұрышты оның бір қабырғасынан айналдырғанда пайда болған дене цилиндр деп, оның бүйір беті цилиндрлік бет деп аталады. Сонымен цилиндр екі табаннан және цилиндрлік беттен тұрады. Тік төрт бұрыштың айналдырылатын қабырғасы цилиндрлік беттің өсі деп аталады. Егер қиюшы жазықтық цилиндрдің өсінен өтсе, онда пайда болған қима өстік қима деп аталады, және ол тік төрт бұрыш болады. Егер цилиндрдің бүйір бетін жазсақ, онда тік төрт бұрыш шығады. Бұл тік төрт бұрыш табанының ұзындығы цилиндрдің табанындағы шеңбердің ұзындығына тең. Ал биіктігі цилиндрдің биіктігіне тең. Олай болса, цилиндрдің бүйір бетінің ауданы мына формула бойынша есептелінеді. Мұндағы R цилиндр табанының радиусы, ал H цилиндрдің биіктігі. Цилиндрдің толық бетінің ауданы мына формуламен өрнектеледі. Цилиндрдің көлемі оның табанының ауданы мен биіктігінің көбейтіндісіне тең.